12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассалому алейкум, қадірлі Жамбыл арнасының телекөрермендері, эфирде әдеттегідей кеш жарық бағдарламасы, кештеріңіз жарық болсын ағайын. Енді қадірлі көрермен, бүгінгі біздің студияның қонағымен таныс болыңыздар. 30 жылдан астам өнер өлкесінде өзіндік өрнектерін салып келатқан, іздерін қалдырып келе жатқан, әулетімен өнердің шамын жағып жүрген Жаңа байыптар халықтық ансамблінде төгілді бән салып жүрген Сол отбасылық ансамбльдің мүшесі, өзінің нанын өзі тауып жүрген Нүркен Жаңабаев досым бүгін қонақта. Ассалому алейкум, бауырым, қош келдің. Ассалому алейкум, қазеке. Қайырлы кеш. Енді бұл Нүркен бауырымыз құр қол кемепті. Алла қаласа осы сәуір айының 21 күні Жаңабаевтар отбасылық халықтық ансамблінің концерті өтейін деп жатыр, орталық бала сауының концерт залында. Осы концертке кереметті билеттерін алып келген Біз тікелей эфирдеміз, қадірлі көпшілік 45-38-00 телефонына хабарласып, Нүркен бауырымызға деген сұрақтарыңыз болса, білгілеріңіз келіп жүрген қызықты нәрселеріңіз болса, сұраңыздар, мархабат 30 минут бойы тікелей эфир сіздер үшін қызмет етеді. Ал, бүреке, әңгімемізді бастайық, қош келдіңіз, көңілге қалай жалпы. Жақсы, алла. Енді Нүркен, өзіңді студент кезден бері білеміз, осы 2000 жылдан бері қарай. Дегенмен балалық шағың өтті, кімнің болмасын балалық шағы өтеді, осы бала күнгі Нүркеннің арманы қандай еді, балалық шағың қайда өтті, әңгімен содан бастайық, көпшілікті танымайтындар бар көрерменнің. Иә, бұл жалпы өзіңіз қасеке жақсы білесіз, өнер жолы оңай жол емес. Қазіргі мысалға жас өспірім, інілеріміз, қарындастарымыз дейік, осы өнерді қат жақсы көреді, жақсы әнші болғысы келеді. Және осы біздің отбасымызға да қызығушылық танытатын өнерлі отбасыларда жоқ емес бар. Ал бірақ сол өнерде жүріп, басқа салаларды алуда біраз қиынға соғатыны рас. Бірақ дегенменен қазір енді 40-тан астық, енді сол Аллаға шүкір әкешеміздің бізге жасаған, бізге көрсеткен әрине бірінші Алланың қолында және сол ата-аналарымыз бізді сол өнерге дәріптеді. Өнермен өсірді. Енді біз сол жуалы, жер жаннаты жуалы өңірінен, Бауыржан Момышұлы ауылынан өстік. Әлде сол қасиетті жуалы өңірінде өнеріміз әлде паш етіп жатырмыз, жалпы деп жатырмыз. Енді Нүркен бауырым, хабарымыз басталмай жатып Бізге телефон шалып атқан көрермен бар екен. Аха. Кеш жарық, ассалому алейкум, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыздар. Саламатсыз ба, кеш жарық. Мен Тараз қаласынан хабарласып тұрмын. Кеш жарық бағдарламасы өте жақсы бағдарламаның бірі. Бүгін сізде отырған Нүркенге жанұясына тек қана сәттілік, өнері өрлей берсін. Осындай жанұялы ансамбльдер көп болып, халықты қуанта берсін. Рахмет. Сәттілік тілейміз. Рахмет. Үлкендеріңіз өсе берсін. Ой, рахмет. Мінекей хабарымыздың басында әдемі тілегіңізді жолдап, көңілімізді бір көтеріп ұстадыңыз. Ал туған жерге кетіп айта берейік сол. Балалық шағы өткен ауылдан. Сол балалық шағымыз қасиетті топырақтан сол жерден өстік. Мектеп тәмамдап, кейін енді осы 2000 жыл өзіңіз білесіз. Ең алғаш балмұздақ боп Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетіне оқуға түсіп, содан енді КВН саласында да бірге өстіп білесіз. Жалпы сол аяулы анамыз әдеп дүниеге шыр етіп алып келгеннен бастап, сол бесіктен өнерге тәрбиелеген бізді отбасымызбен барлығымыз үйдегі кішкентайларымызға дейін, ең кішкентай шақалақтарымызға дейін әлі тіл шықпаған кішкентай шақалақтарымыздың өзі сылдырмағын сылдырлатып, жаңағы домбыраны ұстап, жаңағы кішкене бізбен бірге кезінде дайындық үстінде отырған кезде бейін билеп, қосылып, әнін айтып деген сияқты. Сондықтан
бул Алланын үлкен бизге берген отбасымызга берген үлкен өнөр го деп. Жок, темдан үлкен өзүң ошондой отбасыда өстүң, атаңаң да баары өнөрдүн адамдары, сол отбасыда жетилгенден кийин 2000 жыл мектепти бүтүрүп, ошо тар күнгө Мухаммед Хайдар Дулати атындагы университетке түшкөн кезде, яг сен башка бир мамандыкка кетип калмадың, жүргөн пени акып кеттиң, айтсаң музыкальный гана акып түшүдүң, бул дурус, бул сурагыңызга айтайын. Негизинде ауылда мектепти бүтүргөндөн кийин мен Алматыда жүргөндө катты дайындалган болатын. Ошо Нуржан агам дайындады, Калымжан деген агамыз дайындады, мыкты режиссер кисе. Сонун барып biraz bir апта сол жакта жатып дайындалып, сонун экзаменына кирип, Обайт деген көкөмүз сол кезде экзамен кабылдаган болатын. Сол Алмас жаңа кичкен байыптар сол кезде жаңадан түшүп аткан. Сөйтип мен де колумдан келгенче өнөрүмдү көрсөттүм деп ойлойм, өрдөгү берилген тапшырмалардын баарын дайындалып, ит болуп үрөсүң, мысык болуп мияулайсың, театр болот, театр. Баарлык нерсени көрсөтүп чыгуу керек. Драмасы да болду, баарлык нерсе болду. Энди анда деген сыяктуу. Бирок анда мүмкүн багым жанбады ма жүргөндө. Бирок эчтеңе жок, кайтып келип, сонун мен Таргууда, бирок өнөрдү таңдамадык. ГМУ дейди, государственное муниципальное управление. Мемлекетти жергиликти башкаруу. Эконом факт. Бирок анда онда бүтүрдүк, бирок деген менен өнөрдү тастай алмайтынбыз билдик. Өнөр керек, диплом да керек деген сыяктуу сүйтүп, экинчи диплом болсо өзүбүздүн педиатрда жүрдү. Өнөрдү тамамдап экинчи дипломубузду алдык. Бирок өнөрдөн диплом бар. Студенттик кезде де өнөрдүн сол жанында жүрдүң, КВН командасы, ошо Таргуудун КВН, Тараз ИИМ командада ойнодуңдар. Казыр эмне иштейсиң өзү? Ошо өнөрдөн башка, той саласынан башка. Жалпы биз эң таза шынын айтканда чыгармачылык менен айланышатын отбасыбыз. Жигитке жети өнөрдө аз деген. Бирок энди адегенден жагы темирди устап варт этип жагы агачтан устап алгандай не эмес. Биз энди шынын айтсак таза осы өнөр менен шектелип гана коюп атканыбыз жок, бирок жалпы 100% эңбектин 97% осы өнөр деп айтсам болот. Осыган да Аллага шүгүр, осы өнөр менен ак нанымызды таап жеп жатабыз. Өзүңдү Нуреке мемлекеттик кызметке де чакырган кисилер болгон экен талай. Мен баштап. Энди мемлекеттик кызметкер болуу да оңой эмес. Болгондо ажептөр жоопкерчилик керек. Жоопкерчилик керек. Одан кийин биз энди казыр кичкене болсо асабалык жагында жүрөбүз го. Айтор катты бирок зейнетке чыгып калатындай жашка да келген жокпуз. Ал да бир 10-15 жыл, 20 жылдай мүмкүн халыкка кызмет жасармыз. Осы асабалык жагынан да бул энди керемет бир мыкты мамандык деп айта албайм асабалыкты. Бул жай гана кошумча ол да өнөр. Сондуктан жаңагы элге кичкене Нуркен деген атпен таанылып жүргөндөн кийин жаңагы тек гана Тараз гана эмес, мынау Алматыбыз бар, Шымкентибиз бар, Түркістан, Атырау, Актау, Кызылорда деген сыяктуу. Сол жактардан да тапшырыш келеди го. Заказ келет. Содан кийин ол жака бармасаң тагы болмойт. Баргандан кийин мына жактагы жумушка да үлгөрө албай калабыз. Содан кийин эки ортада уяттуу болуп калуубуз мүмкүн. Мемлекеттик кызметтин бычысын чыгарамбы? Той менен жүрө бериш деп. Сондуктан бир саланы пока алып жүрө берейин. Эң жаңа ошо эң биринчи коңгуроо чалган акбибиз айтып атыр го. Жануялык ансамбль баягыда көбөйт деп атыр. Чын мененде бурундар жануялык ансамбльдер көбөйт. Биздин ошо Жамбыл облусунда 10 аудан болсо, сол 10 ауданда бир 7-8 жануялык ансамбль бар эт. Азыр биздин облуста жаңы байыптар ансамбли гана жанжалып бар мында. Дурус айтасыз, негизи өзүбүз кичкентай бала кезимизден ошо облустук жануялык ансамблдердин конкурстары жий өтөтүн. Сонун баарлыгына катышатынбыз мынакей. Биздин Сарсуудан бар, Байзактан бар, Кулан кете беребиз, Меркі, Шуга дейин, Мойынқұм сол жактардан келип бир адеми конкурстар өтүп бир жанагы. Энди арада биз өзүбүздө сал өзүбүздө кичкентай болдук. Бирок билмейм азыр бизде облуста энди жануялык ансамблдар мүмкүн жанагы турмуш куруп кетти ма кыздар, жигиттер үйлөнүп деген сыяктуу башка
қалаға көш аударып, мүмкін сияқтан бір жұмыс басталып деген сияқты. Бірақ енді сол бізден осы Жаңабаевтардан бөлек қазір басқа аудандарда отбасылық ансамбльдер қазір енді сиректеу. Енді мұны мысалы өздеріңізді жанұя болғаннан кейін бауырларыңыздың өз отбасы бар, әкелеріңіздің өз отбасы бар дегендей. Жанұялық ансамбльді біріктіріп ұстап отырудың қиындығы қаншалықты? Енді ол өте қиын. Осы жағына тоқтап. Өте қиын. Өйткені анау кішкентай айтпай ақ қояйық, кішкентайларда қазір енді жаңағы ми жоқ дейміз ғой. Бір нәрсені айтсаң, олар енді дұрыс қабылдамайды. Бала ғой енді кішкентай. Соның өзінде кей кезде өзіміз де миымыз ашық болады. Ол оңай нәрсе емес. Бір асығып жүріп бір жерге концерт қоятын кезде ана баламыз таппай қаламыз. Асығып жүріп ана затымызды ұмытып қаламыз. Асығып жүріп анау болады. Концерт енді басталайын деп отыр. Бір дүние қажет. Мысалға бір домбыраны ұмытып кететін кездеріміз болады. Жалғыз бір, екі, үш үштіктен құралып жатқан әншілер, олар әркім өзінің затын алып, мысалы концертке бара салады. Бірақ енді біздің отбасымызда қазір жаңағы Нұржан ағамның, жаңағы үйдегі асыл анамыздан бастап, Нұржан ағамның отбасы, әпкеміздің отбасы, өзімнің отбасым және өзімнен кейінгі қарындасым қазір Алматыда. Сол жақта өзі де сол үлкен осы өнер саласында жақсы еңбегін алып келе жатыр. Қареев біздің биші қызымыз, әнші. Сондықтан осы былтыр Сыр өңірі Қазалыға барып сол жақта республикалық отбасылардың байқауы өтті. Сол жақта қатыстыңдар ма? Соған Жамбыл облысының атынан осы Жуалы ауданынан барып, Аллаға шүкір сол 10 облыстан келіп мықты-мықты біз өзіміз көрмеген мықты-мықты отбасылар қатысып, сол кісілермен тайталасып, Аллаға шүкір намысы қолдан бермей, үште болса да күштеп, үшінші орын алып келдік. Бұл республиканың ішінде. Иә, иә. Енді сол айтқандай, ол жаққа барып, бүкіл бала шағамызбен 50 градус ыстық, өзіңіз ойлаңыз, пойызбен кетіп баратырық. Ол жақтың өз ыстықтығы бөлек екен, адамды ойландырып қоятын ыстықтар бар. Сол ыстыққа қарамай, әйтеуір біздің ниетіміз, қасиетті елден келатқанымыз бар. Аллаға шүкір, соның барып, жақсы өнерімізді көрсетіп, үлкен абыроймен келдік десем. Енді мына отбасылық ансамбль болғаннан кейін, оның ішінде қаншама адам, әркімнің өзінің ойы болады, пікірі болады. Жалпы сценарийдегі репертуардағы әндерді кім таңдайды? Бірігіп таңдайсыңдар ма, анамызды тыңдайсыңдар ма өзі? Енді Құдай қаласа, Алла қаласа деп айтайық, осы аптаның келе жатқан жексенбісінде жа өзіңіз айтқандай, бала сағында осы 2019-да бір концертімізді бердік, одан кейін карантин болып білесіздер. Негізі 3 жыл сайын халыққа бір рет есеп беру концертін міндетті түрде жоспарлап отырамыз, бірақ 23-те де Жуалыға бердік. Енді уақытысы келді, осы облысқа беретін. Оның үстіне анамыз да 70-ке келіп жатыр. Осы концертіміздің атын анаңның бетінен сүй деп, осы Нұржан ағамның авторлық әнімен, Құдай қаласа, сол концертте сол ағамның 12-15-ке жуық әндерінің тұсауы кесіледі, Құдай қаласа. Осы концертте жаңа әндерін. Соның бәрі Нұржан бауырымыздың әнімен өтеді ғой. Солай бар. Және Құдай қаласа, және біздің Алматыдан өнер жұлдыздары да келіп қатысады. Бірақ ол кезде де сол Нұржан ағамыздың барлық әндері өзі. Жаңағы қонақтарда Нұржанның әнін айтады ғой. Жаңа көріп отырмыз. Ең үстінде жаңағы Нұржанның биі ғана жоқ. Өрде қарындасымыздың биі жоқ десе істеп отқалған. Қарындасымыздың биі бар және өзіміздің отбасылық ең басында фольклормен қазақи үлгіде бастаймыз. Күймен және өзімнің кішкентай Айзере деген екінші сыныпта оқитын қызым бар. Соның жетігеншілері шығады. Сол концертті Құдай қаласа үлкен дәстүрлі Өзің отбасында қанша бала шаға бар қазір? Отбасымда екі қыз, бір ұлым бар. Үшеуі де концертке қатысады? Концертке қатысады. Келіншегім ғана администратор. Енді ол әкімшілік дегенде оңай жұмыс емес. Соның барлығын келтіріп, соңына қаншама билеттері бар, қаншама жаңағы жұмыс жасалып жатыр ғой. Осы ораза айынан бастап бір айдың өзі өтті де кетті. Әлі де үлгере алмай жатқан жұмыстарымыз көп.
5 күннің ішінде бәрін үлгеру керек. Құдай қаласа, енді ойдағыдай болады деген. Енді бір кей кезде адам болғаннан кейін талай көп нәрсені ойлайсың, көп нәрселер ойдағыдай болмай жатады. Кей кезде бір осы өмірдің өзіне бір кейіп, қапалы болып атасың. Сондай сәтте деймін да, Нұркен, өзіңе бір сәтке мүмкіндік берсе, берілсе, әлемді өзгертетін. Неден бастап өзгертер едің? Енді ол жағын айту қиындау болып тұр. Көп нәрсені өзгертуге болады. Өзгермейтін нәрсені өзгерту керек ау деп ойлаймын. Мүмкін жаңа Қазақстанға үлкен серпін беретін шығармын. Мүмкін ол жағын да ойлану керек. Қазір мына елде болып жатқан жағдай бар. Бұл да оңай емес. Алла сабыр берсін. Арты жақсы болсын біздің өзіміздің бауырларымыз. Ол да оңай нәрсе емес. Өзің ойлашы, шырт ұйқыда жатсаң, астыңда су қалқып кеп, судың бетінде жүрсең, бала шағаңмен енді ол қандай нәрсе. Сондықтан Құдай сақтасын деп ойлаймын, сол бір жақсы жағынан ғой қасеке. Жақсы жағынан өзгертуге тырысамыз ғой. Өте, өте, өте. Мүмкін осы өнерге мүмкін тағы қатты серпіліс беретін шығар едім ба, кім біледі. Енді мына өнерде, өнер жалпы өнер болғаннан кейін қай саласы болмасын бәсекелестік өсіреді ғой негізі өнерде ше. Біреумен тайталасып жүріп, бәсекелесіп жүріп өнер өседі. Бәсекелестік бар жерде өнерде өсу бар дейді. Енді отбасылық ансамбль болғаннан кейін біздің облыста отбасылық ансамбльдер жоқ екен. Бәсекелесті республикадан іздеп барып қайтыпсыздар енді Қызылордаға. Не үшін осы отбасылық ансамбльдің жоқтығы, неге осы біздің облыста көп көңіл бөлінбей ме жоғарыдан да? Мүмкін олай деуге де болатын шығар. Мүмкін енді осы жаңағы Қазалыда өткен үлкен конкурста бір екі жылда тағы да өтеді деді. Соған Құдай қаласа тағы да шақырып жатыр, мүмкін тағы да басқа жаңа қырымызбен барып. Енді ол кезде біз ойлаған жоқпыз, енді ол жақтың да өнерін жай төмендеп айтуға болмайды, өте керемет. Ана кісілердің дайындықтары, олардың барлығы отбасылық ансамбльдер. Ең үлкендері бар екен, бізде ғана осы кішкентайлар ғана қатысты. Бала шағамыз, ал ол жақтың барлығы үлкен кісілер. Үлкен мектеп оқитынның өзі жоғары. Мұғалімдер бар. Иә, осы өнерден сабақ беретін мұғалімдер бар ішінде барлығы. Оның арасында бөле жиен, нағашы болып кете береді. Бізде енді таза өзіміздің бір анадан бір әкеден туған отбасы. Бұл 30 жылдай тарихы бар деп отырмыз ғой. 30 жылдан астам. 30 жылдан астам. Әкеміз ғой бұны құрған ең басында. Иә, анамыз бен әкеміз. Әкеміз композитор болды. 2011-де ол кісі дүние салды. Бірақ оған дейін сол анамыз екеуі сол Жуалыда студент кездерінде танысып, анамыз Қызғалдақ би ансамблінде билейтін. Сол кезден танысып, сол жақтан отбасын құрылған. Содан кейін енді Алланың шеберлігі, Аллаға шүкір әйтеуір, дүниеге келген әр балаларының өзі әдегеннен аузына ән түсіп, жүрегіне ән түсіп, қай жерде отырса да домбырасын тартып, әнін айтып, содан сондай отбасы құралып кетті. Әрине сол ең біріншіден сол біздің әкеміз бен осы анамыздың арқасы. Әлі күнге дейін осы отбасымыздың жоғалмай келе жатқаны, әлі осы ауызбіршілігіміздің барлығы, мейлі Алматыда болайық, сәл отбасымыз, үйіміз әр шаңырақта болғанменен біз өзіміздің отбасымыздың сақнамызды әлі жоғалтқан жоқпыз. Енді үлкен бауырым осы жерде осы кезекте мына біздің көрерменді жаныңдағы домбыраға қарап, үлкенінде домбыра ұстап жүретін несі бар екен, бір әнді қашан салады деп күтіп отқан шығар. Бір қонақ кәдең бар шығар, кешкі бағдарламасына, Жамбыл арнасына арнайы алып келген. Мына қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз, оны еске салып отырайық. 45-38-00 нөміріне хабарласыңыздар, сұрақ қойыңыздар, мына билеттерді алып қалайық. Қазір енді өз бала кезімде ауылда жүрген кезде мамамыз музыкальная школдың директоры болды. Сөйтіп сол мектепте кішкентай кезімізде домбыраны бастадым, терме класы, домбыра, кейін ары қарай қолымыздан келгенше үйрене бердік барлығын, артық болмас деп. Сондықтан өзім осы домбыраны қолыма ең алғаш ә дегеннен бүйтіп алғаннан бірінші ойыма әкемнің термесі келеді. Сондықтан осы көрерменге
Осы әкемнің Жандар Жаңабай әкеміздің Замана туды деген тамаша термесі бар. Сәбит Дүйсебаев ағамыздың сөзіне жазылған Жандар Жаңабайдың термесі Заманы туды термесін тартып өтіп берейік. Жырлашыған ей термешім, қазақтың қарай термесін, биіктен көңілім үрлесін, елігіп жаным үрлесін. Бәйгеден озбай келмеген, алысып тізген ерменен, тұрғандай тұлпар кермеде еркіндік сезім термеден. Жақсы бір сөзге келмеген, үлкенді сыйлап көрмеген, айналдым әділ термеден, жамандау тірей жерлеген. Қазақтың жер оу кеңнеден, қазақтың ел жырменен тілімен ұстаған жиып термемен айын. Керемет емей немене термеле жыршым термеле, керемет емей немене термеле жыршым термеле. Қап, бәрекелді. Ай, рахмет. Өзіңіздің әкеңіздің термесі, жалпы әндері көп қой әкеңіздің жазған? Әкеміздің бірнеше термелері бар, әндері бар, және күйлері бар, және арнаулары мен толғаулары бар. Барлығын сол, енді әкеміз дүниеден өткеннен кейін біраз әкеге сағыныш деген концерттерімізді бердік 2016-да. Сол кездерде сол кісінің көптеген, сол кезде әкеміздің көптеген әндері, сол кісінің шығармасы, барлығын сол сахнада айтқан болатынбыз. Енді осы жолғы концертті енді сол Нұржан ағамыздың, енді әкеден әкеге дарыған композиторлығы бар, сол кісінің әндерінен. Өзіңді отбасында қандай әке санайсың? Қатал, жұмсақ? Жоқ, мен қатал емеспін. Қатал емеспін. Осы әзілде жүргеннен кейін, осы өнерде жүргеннен кейін, мен жалпы ойлайым, шын бойында өнері бар, бойында өнері танып тұрған, өнер десе ішкен асын жерге қоятын адамдардың жүрегі өте нәзік болады. Оның ішінде қасеке өзіңізде барсыз, жүрегіңізден қаншама керемет-керемет арнаулар, жырлар, ақындарыңыз бар, Аллаға шүкір, біздің облысқа атыңыз мәшһүр азамат. Ондай адам қатал болмайды. Иә, сондықтан екеумізден, мына дәл осы жерде екеумізден бір қатал адам шығады деп ойлай қоймаймын негізі. Иә. Біз білмейтін Нұркеннің, біз білетін Нұркеннің біз білмейтін басқа бір қырлары бар ма негізі? Мен кегізде өзімде соны кегізде ойланамын. Нем бар екен? Қандай тағы қырларым бар екен деп. Сондықтан өзім андай ақ көңіліміз, бірақ бір нәрсені үйренгіміз келеді ғой. Жігітке жаңағы жеті өнерде аз деп. Тағы да бір, бірақ енді менің қолымда мысалға бизнес келеді деп айтамайын, саудашы келеді деп айтамайын. Жаңағы әшейін бұлай таксистің өзі де бір негізі еңбек ол, мен өзім мысал таксовать ете алмаймын. Таксовать етейін десең, таксовать етейін десең, отырған адамдарың бәрі таныс болып шығады, содан кейін үйге ақшасыз қайтасың деген ойда мысалға мазалауы мүмкін. Ойлаймын, осы Аллаға шүкір
қасиетті домбырамыз бар, жағы микрофонымыз бар, сахнамыз бар, отбасымыз Аллаға шүкір түгел. Сол осы ағаларымыздың, әкеміздің, анамыздың да әндері бар. Жалпы әпкемізде, қарындастарымызда шығара береді, сөзді де жаза береді. Сондықтан осы өнер жетеді ау деп ойлаймын. Өзіңнің бойыңдағы үлкен жақсы бір үш қасиетің мен жаман бір үш қасиетіңді айт. Жақсы қасиеттер енді айта берсек көп. Жақсы қасиет мысалға, сізге келем деп уәде бердім ба, келуге тырысам. Көбінесе уәдеңді тұрасың ба негізі? Көбінесе тұруға тырысам, иә. Бірақ кей кездерде болмай қалады енді. Ол бәріміз пендеміз ғой. Сәл бір кешігіп қалуда болып қалады, кей кезде жаңағы ұмытта қаласың деген сияқты, бірақ күнделікті емес. Уәде бергенде тұрасың, жақсы қасиетің біреу. Иә. Енді айтылған жерге келіп, ертерек, сәл ертерек келіп жаңа. Кейбір кісілер бар ғой, тура бас салып кеткеннен кейін келетін жаңа. Бірақ сәл ерте келудің өзі де ол жақсы қасиетке жатады қасиет негізі. Жазып қойдың да, сол. Иә. Одан кейін көңілді жүрем. Ешкімнің көңіліне тигім келмейді. Біреуді бұзғым келмейді, өкпелеткім келмейді. Бір кісілер өкпелеп не қылса, соны уайымдап қаламын кей кезде. Соны ертесіне звандап, жаңағы жазып, не болды, сіз ренжіп қалдыңыз ба деген сияқты. Әйтеуір сол пока күлмей ана кісі. Барлығы жақсы болды демегенше, сол кей кезде уайымда жүреді, уайымда жүремін соны. Ал енді жаман қасиет дегенде ол қалай айтсам болады, жаман қасиет мүмкін біреулерге сәл ойнап әзілдеп сол жақ қайтадан да көңіліне тиіп қоямыз. Әзілдеп ойнап ше. Әзілдеп айтасың, бірақ ол дұрыс түсінбей қалыпты. Иә, иә, иә. Сол жағы да бір мүмкін кей кезде артық шығар енді, білмеймін бірақ. Қатты бір ренжіген кезің болды ма, Нұреке? Мен болады ғой бір. Білмеймін, мен түр тұлғаңа қарасақ, жаңағы өзің айтқандай көңілді жүремін деп отырсың. Ренжитін адам болсамайсың ғой. Тез ұмытып қаламын. Андай кек сақтау жоқ. Андай кек сақтау жоқ. Жоқ. Тез ұмытып қаламын, мен ары қарай күліп ойнап жүре беремін. Қазір енді мына қырықтың қырқасына келдіңіздер. Кітап оқыған ұнатасың ба жалпы? Ұнатамын, бірақ қолым тимейді. Ұнатамын, бірақ қолым тимейді. Сразу айтайын, бірақ шын айтамын. Бүгін кеше осы айдың алдында оқыдым деп айтамын. Жоқ, айтамаймын. Айтамаймын. Ашығын айтайын. Ашығын айтайын. Бірақ жақсы. Соңғы рет оқыған кітабың есіңде бар ма? Жоқ. Жоқ па? Оқыған жоқпын мен. Иә. Оқыған жоқ шынымен. Қазір былай ғой, қасеке. Бір нәрсені іздейміз. Иә, қажет дүниеде. Бірақ кітаптан аласың. Кітаптан аласың. Қандай кітап екенін біліп, соны жаңағы қазір өзіміздің телефонға саламыз да, соның ішінен керек дүниемізді аламыз. Баяғы библиотекаға барып отырып, телефонын сөндіріп тастап, тыныш жерге отырып, қазір ондай даже ішінде жоқ. Уақытта жоқ дейсіз ба? Иә. Кімді үлгі тұтасың өзің? Ағамды, анамды, енді әкемді, енді әкеміз өтіп кетті. Сол кісілер ғой енді негізінде. Шын жанашыр достарың бар ма? Бар. Көп па? Көп деп те айта алмаймын. Санаулы. Санаулы. Шын жанашыр достарың көп болсын, Нұреке. Үлгі тұтатын бауырларыңыз, анаңыз аман болсын. Алла қаласа 21 күн үлкен концерт берейін деп отырсыздар. Иә, иә. Енді елдің бір есінде қалатындай, туыма Жаңабаевтардың концертінен бір демалып шықтық ау дейтіндей бір керемет кеш болсын өзімнің тілегім. Енді өзіңіздің осы біздің Жамбыл арнасының көрермендеріне деген бір ізгі ниет тілегіңіз болса, сонымен хабарымызды аяқтайық. Рахмет, қасеке, шақырғаныңызға рахмет. Енді біздің студенттік кезден бір 20 жылдан астам достығымыз бар. Осы достығымызды сыйлап шақырып, мына бүгін халықпен, көрермендермен тілдесіп отырмыз. Сондықтан барлықтарыңызға қайырлы кеш дейміз. Мынау Жамбыл телеарнасының ұжымының еңбегі жарқырай берсін. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Қазіргі болып жатқан сырттағы дүниелердің барлығы бізден аулақ болсын. Амин. Өнеріміз өрістей берсін. Барлықтарыңызды Алла қаласа үлкен концертте күтейік. Бір жақсы сіздерге демалыс сыйлайық. Сәттілік тілейміз концертіңізге, Нұреке. Мына бізге жаңа ең бірінші хабарласқан бір ақкөріміз бар еді. Сол кісіге міндетті түрде. Сол кісіге міндетті түрде мына екі билетті ертең келіп біздің арнадан, ертең болмаса ертең әр күні Жамбыл арнасы Сүлейман 6
біздің мекенжайымыз сол жерден кеп осы екі билет тақ бер сіздің құрметіңізге үлкен бауырымыз тастап кетіп отыр міне. Иә. Ал қадірлі көпшілік осымен бүгінгі кеш жарық хабарда өз мәресіне жетті. Ендеше келесі эфирде жүздескенше ел аман жұрт тыныш болсын. Қашан да кештеріңіз жарық болсын ағайын.